Қазақстан Германияға тауардың 100 түрі бойынша экспорт көлемін арттыруға мүдделі. Қасым-Жомарт Тоқаев Азия мемлекеттері басшыларымен Германия федералдық канцлерінің кездесуінде неміс еліне құны 580 миллион доллар болатын өнім тасымалдауға дайын екенін мәлімдеді. Президенттің сөзінше, алдымен бірлескен өңірлік жобаларды тиімді іске асыру есебінен сауда көрсеткішін арттыру, тауарлар номенклатурасын кеңейту маңызды міндет. Содан кейін энергетикалық саладағы ынтымақтастықты кеңейтуді келесі басымдық ретінде атады. И неизменную поддержку региональной. Будучи надежным. Германияға энергетикалық ресурстардың сенімді әрі жеткізушілерінің бірі ретінде Қазақстан неміс нарығына мұнай экспортын арттыруға әзір. Көмірсутегін ұзақ мерзімді және тұрақты жеткізуді қамтамасыз етуде германиялық серіктестеріміздің қолдауына алдағы уақытта да сүйенеміз. Елдеріміздің орнықты дамуы үшін энергияның баламалы көздеріне ауысудағы бірлескен қызметімізді жандандыра түсу маңызды деп санаймын. Сутекті энергетика саласында өзара тиімді ынтымақтастық орнатуға дайынбыз. Содан кейін Қасым-Жомарт Тоқаев қауіпсіздік және жасыл энергияға көшу, су ресурстарын сақтау мәселелерін көтерді. Президент климат өзгеруінің салдарымен күресу, экологияны жақсарту, су энергетика саласының тиімділігін арттыру мәселесінде Германия ұзақ жылдар бойы Орталық Азия елдерінің сенімді серіктесі болып келе жатқанын айтты. Бұдан бөлек күрделі геосаяси жағдайда қауіпсіздік пен тұрақтылықты қамтамасыз ету мәселелері көп жақты ынтымақтастықтың бір бөлігі ретінде ұдайы назарда болатынын атап өтті. Казахстан готов принять самое активное участие в процессе реформирования. Қазақстан біріккен ұлттар ұйымын реформалау үдерісіне де белсене атсалысуға дайын. Бір қатар дамыған мемлекет, соның ішінде Германия, біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты мүшелерінің қатарында болуға әбден лайық. Орайлы сәтті пайдалана отырып, 2027-2028 жылдары біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшелігіне кандидатурасын ұсынған Қырғыз Республикасына табыс тілеймін. Қырғызстан Орталық Азияда және одан тысқары жерлерде тұрақтылық пен қауіпсіздікті нығайтуға айтарлық үлес қоса алатынына сенімдімін.